Жерорта теңізінің үстінде апатқа ұшыраған ұшақ жолаушыларының ешқайсысы тірі қалған жоқ. Egypt Air әуе компаниясына қатысты қаралы хабарды Мысырдың азаматтық авиация министрі Шериф Фатхи жеткізді. Осылайша шенеунік қайғылы оқиғадан тірі қалғандар бар деген қауесетті жоққа шығарды. Ол сондай-ақ Каир мен Ақш-тан апаттың себебін анықтауға көмектесуді сұраған. Ал CNN арнасы мысырлық дерек көздеріне сілтеме жасай отырып лайнердің ішінен түтін шыққанын айтады. Бұл жағдай ұшақтың радардан жоғалу сәтімен сәйкес келеді. Еске сала кетейік, Парижден Каирге ұшып шыққан Egypt Air әуе компаниясының Airbus ұшағы 19 мамырда радардан жоғалып кеткен еді. Әуе кемесінде 56 жолаушы экипаждың 7 мүшесі мен 3 қауіпсіздік қызметкері болған.